Сіз қазақ даласына алғаш рет келген пойыздың қандай әсер қалдырғанын білесіз бе? Бұл тарихи сәтті атақты суретші Әбілхан Қастеев өзінің әйгілі Түрксіб картинасында мәңгілік бейнелеген. Қастеевтің өмірінде Түрксіб теміржолы ерекше орын алған. Себебі ол жас кезінде дәл осы теміржол құрылысында қарапайым жұмысшы болған. Қызығы сол, суретшінің атақты болуына себепкер де осы теміржол құрылысы. Алғашында қара жұмысқа келген ауыл жастары арасында жүрген Әбілхан дәл осы теміржолдың арқасында өз өмірінің басты тақырыбын тапты. Оның Түрксіб картинасында алыстан жеткіп келе жатқан пойыз бен теміржолды бақылап тұрған жергілікті тұрғындар бейнеленген. Бұл сурет пойыз жолы арқылы өткен мен болашақтың түйіскен сәтін ерекше көрсетеді. Бүгінде бұл картина Қазақстандағы теміржол тарихының көркем белгісі іспетті. Ел тарихының жаңа дәуірін суреттеген осы туынды халық жадында мәңгі сақталмақ. Ал сіз бұл суретті бұрын көрдіңіз бе?